Şu gecelerinizi olsun haytacınızdır. Avrika dedin. Zaprafı var. Mesudan meşine benziyor. Şikimde para. Келесем да, келген кезде мен жерде Бейжікте Ирина дейтін жазу бар, мен орыс қарындасым шығады. Сосын Иринаға айтамын, Ирина айналайын қарам қалың жақсына, мына менің мәшинеме аузымнан шығып толтырып 92-ші бензин құйып берші деймін. Ирина бетіме бажайып қарайды. Ирина түсініңіз ба, енді ана мәшинеме толтырып бензин құйып берші деймін. Ұрсып тастайын десе деп, жаңағы онша ұрсатына көнетін адам емес, мәшинем де онша арзан емес. Сөйтсе де берік дейді, берік дейді, ақырынан тұрған дейді, берік бермей, пожалуйста. Берік кетем, айтшы мынаны, бензин толтырып берсін. Мен айтамын, долбыр налить ему 92 бензин дейді. А деп күледі. Сосын кейде, мүмкін кейбір кезде бебес отырыңыз зашытамдай кетуі мүмкін, Иринаға келесі жол сөзім өтіп үшін дейді. Сосын келесі жол мен төбем көрінеді. Бензин құямын, сол Ирина шығып айтып, берік берік қайдасың. Босағада Ақшерка сияқты ақырынан тұрған беріктің табан астында беделі көтерілді. Берік керек болып қалды Ирина. Ирина берікке мұқтаж. Мұқтажды тұрған менің жаңағы талабым. Түсіндіңіз бе? Сөйтіп тұрғанда үш екілеп келесің, үш рет келесің. Мен Иринаға Досман бетпен қарсы тұрған жатқа соқ, Мұқағалиге мысал келтіріп тұрған жоқ қой 92-ші бензин. Енді қараңыз, сіздің алдыңызға Ирина келсе, Маша келсе, орысша сөйлесе, қазақша сөйлесе, өзіңіз сұрақ қойшы. Рамсорға бардыңыз, тұқымға бардыңыз, алдыңыздан орыс келді, сіз жаңағы жерде бір лоток тұқым ба, жұмыртқа ма, соны алайын деп жатсыз. Тағы бір бөлшек алайын деп келдіңіз. Қазақша сөйлесе ме, орысша сөйлейсіз бе? Маған жауап бермей ақ қойыңыз, өз өзіңізге жауап беріңізші. Жоқ, алдына орыс келсе, мен қазақша сөйлеп ойланбайын деп оған орысша айтамын десеңіз, әрине қоғам осылай болады. Бір адам, екі адам, он адам, жүз адам, мың адам өстіп өзінің деңгейінде талап етсе, қазақтың тілі дамиды. Ол талапты жасайтын бізбіз. Проституцияның да дамып жатқанына біз кінәліміз, өйткені біз қыздарымызға талап етпейміз, өзін жек көретінімізді көрсетпейміз. Қыз шымтарды, ей, қанша қаузында дап таста деп баяғыда шонасы маған ұрсатын, осындай ұрсатын бір шал жоқ. Қазір ана жерде елдің бәрі популист, елдің бәрі елге шыққысы келеді. Елдің бәрі жаңағы жерде мойнына жауапкершілік алғысы келмейді. Бір адам осындай жерде сұмырай болу керек күнім. Бір адам осындай мойнына осындай нәрсені алу керек. Бір адам емес, он адам, жиырма адам алу керек. Бірақ осындай мәдениетті түрде, заңның шеңберінде, сауатты түрде ішкі парасатпен айтылатын болса, біз сонда ғана жеңіске жетеміз. Ал енді құлайбай ақырдан құлаққа мекен деген мен оны шара бітпейтін емен көзім келді. Жеті жыл парламент тұрдым, айғайлай деген барын тік көтерген жоқпын. Ал енді шешетін осы талап ету елді жұрттыңда көзін ашу және осыған өте бір өркениетті жағдайына келу керек.